Бүгін өңір тұрғындар мен ақ халаттылар медицина саласындағы проблемаларды талқыға салды. Жерлестерімізді алаңдататын мәселе қандай? Тілшіміз Айгерім Межанова біліп қайтты. Петропавлда медициналық қызмет көрсетудің сапасы төмен. Мұндай нәтижені әлеуметтік сауалнама көрсетіп тұр. Қаламызда орналасқан үш емханада өткізілген шараға 150-ден астам адам қатысқан. Олардың дені өңірде бұл жұмыстың тым нашар екендігін көрсеткен. Әсіресе жерлестеріміз дәрі-дәрмектердің жетіспеушілігіне наразы. Өткен жылы солтүстік қазақстандықтар үш ай қатарынан емдеріне шипа болар, дәрілік заттарға қол жеткізе алмаған. Бұның себебі қаржының жетіспеуінен туындап отыр, дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Владимир Безлер. Освоение у нас составило порядка 50%. Байылда мұндай жағдай қайталанады, себебі ақша жетіспейді. Өңірімізге дәрі-дәрмекке 2,5 миллиард теңге сұрадық, бірақ оның тек 1,5 ғана бөлінді. Ал жергілікті бюджеттен 132 миллион теңге қарастырылды. Бүгінде қаражат 50%-ға игеріліп, 97430 адам керекті заттармен қамтылды. Алда әлі жарты жыл уақыт бар, ал бұл проблема қашан түбегейлі шешілмек? Сказать, что ситуация, конечно, не идеальна. Біздің салада өткір мәселелер жоқ емес. Бар, кейбір проблемаларды шешу үшін заңнаманы өзгерту қажет. Мәселен, дәрі-дәрмектерді алу үшін конкурсты уақытында өткізу болмай тұр. Бұл ретте біз жоғары жақта отырған жауапты азаматтарға шығып, бұл заңнаманы қайта қарастыруды өтінбекпіз. Бұдан бөлек өңірде тарсала мамандар тапшы. Бірақ бұл проблема жақында өз шешімін табады, дейді мұндағылар. Себебі ағымдағы жылы халаттылардың қатары 90 адаммен толықпақ. Сонымен қатар жиынға қатысушылар мектептердегі медициналық пункттердің жағдайын сөз етті. Биыл олардың саны өңір бойынша 400-ге жеткен. Оның үшеуі санитарлық-гигиеналық нормаға сай келмейді. Тағы 24-ке лицензия берілмеген. Айту керек, енді келер оқу жылынан бастап бұл емдеу орындарына денсаулық сақтау басқармалары жауапты болмақ. Айгерім Ержанова, Жұлдыз Бегермұқанов, Муниципалдық телеарна.